Қыркүйектің соңғы жексенбісі машина құрастырушылар күні. Мереке қарсаңында Киров атындағы зауытта өткен салтанатты жиында осы саланың үздік мамандары марапатталды. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Қыркүйектің 27-сі машина құрастырушылар күні. Кәсіби мерекелерін Киров атындағы зауыт өз ішінде атап өтуді игі дәстүрге айналдырған. Жиында кәсіпорын жұмысшыларын облыстық кәсіподақтар орталығының өкілдері де құттықтады. Машина жасау саласы ел экономикасын алға ілгерлетуші жетекші фактор. Өндіріс ошағы әрдайым ірі компаниялармен тығыз қарым-қатынас орнатып, техникалық жетістіктерді меңгеріп келеді. Қазірде зауыт шығаратын радио байланыс құрылғылары жоғары сұранысқа ие. Осы мүмкіндікті пайдалана отыра мекеме ұжымын кәсіби мерекелермен құттықтаймын. Кәсіби мерекеде белсенді қызметімен көзге түскен жұмысшылардың еңбегі ерекше бағаланды. Альфия Радичева осыдан 40 жыл бұрын осы зауытта еңбек жолын бастапты. Бүгінде нәзік жанды бөлімге басшылық жасайды. Тәжірибелі қызметкер құрметті еңбек демалысына шықса да сүйіктісінен кеткісі жоқ. Пережили застойное время, когда... Зауытта кей жылдары еңбеккерлерге жалақы төлемеген кездер де болды. Оның бәрі өткеннің еншісінде. Қазіргі кездегі жағдаймен салыстыруға мүлдем келмейді. Бүгін мекеме басшылығы менің көп жылдық еңбегімді бағалап, құрметті машина жасаушы төсбелгісімен марапаттады. Бүгінде облыс орталығындағы Киров атындағы зауытта 600 жерлесіміз еңбектенуде. 90 жылға жуық тарихы бар алпауыт өндіріс ошағы негізінен мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс жасайды. Кәсіпорын еліміздің қорғаныс министрлігіне радио байланыс бөлшектерін дайындаса, теміржол мен мұнай өндіруші саланың да тапсырыстарын орындайды. Более чем на 8 миллиардов тенге. Жылына біздің кәсіпорын құны 8 миллиард тенгенің өнімін өндіреді. Мұның барлығы зауыт жыл сайын сатып алатын заманауи қондырғылардың арқасында мүмкін болып отыр. Көп жылдық тәжірибесі бар жұмысшылар кейінгі жас толқынға үнемі ақыл кеңестерін айтып отырады. Кәсіпорын алдағы жылдары ірі тапсырыстармен жұмыс жасамақ. Бақыт Садуқасов, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.